Сіздер. Сіздермен болған мен, Хакер KZ. Че там, Рома, бүгін не істейтін боламыз біз? Біз атысатын боламыз. Иә, біз замок құрап атысатын боламыз бүгінгі видеода. Каналға тіркеліп, лайкты басып, қызыл кнопканы басып жіберіңіздер. Соны айтамын. Ана, Ойбай, мен достар, қазір қазір бізден қуып кетті, қуып кетті, қуып кетті, қуып кетті. Достар, Қуып кетті достар. Так, енді болды, енді атсамыз, достар, қазір кеттік ал. Так, бірінші замокқа кіріп атсамыз ба, не? Давай, давай, давай. Есім кіммен бүйтіп салған, е? Офигеть бе? Уах, уах, өл. Уа, жақсы болды. На. Так, дүрбімен қарайықшы, не істеп жатыр. Ә, иісті бұзып жатыр анау. Ё, голова ана. Қолында киркасы бар, достар, үстін қара. Ё-моё. Қонжық искен киіп алыпты. Қонжық бас. Қонжық. Қонжық, үстін қара. Ә, бәсе, ұшып кеттім ғой. Қайда анау қонжық, қайда? Е, қонжық. А, Ей. Баламен болған. Аха! Салам алейкум. И, и, чё там? Ұйықта, ұйықта, ұйықта. Құда жібермеймін ойландым. Достар, мен анауын тіркеліп кеттім, хакердікі. Иә, достар. Хакердікі. А, Рома KZ-тің каналы 500-ге, менің каналым 1000-ға апарып тастаңызшы, достар. Яғни және Рома KZ және Мади KZ-ге де тіркеліп кетіңіздер. Ол да жаңа ютубер сияқты менің ойымша. Соған да каналға лайк басып, тіркеліп отырыңыздар. Ё-моё, және, достар, бізде көп видео шықпай жатыр, соған дым ренжімеңіздер. Өйткені біздің қолымыз босаған жоқ. Иә, достар, және мен екінші канал ашайын ба, комментария жазып отырыңыздар. Егер бес адам жазса, «Екінші канал аш, екінші канал аш, екінші канал аш» деп, онда мен ашамын. Бес адам жазатын болса. Және мына 30 лайк жиналсын, достар. Маған екінші каналым ашып, ешкім тіркелмейтін сияқты ғой. Аяқ баса керек на саған, е, қонжық, сары қонжық, қара қонжық, қоңыр қонжық. Түрлі. Е, мұжыма, е, атак бол. Ки. Түкірейін. Ту, э, А, жаным аз қалды ма? Жоқ, жаным көтеріліп кетті ғой. Мен сені ұтамын. Сен мені ұтпайсың, мен сені ұтамын дегендей. Осыны кетіп кетейік, замогына кірейік. Жарайық десең, бомба да жоқ. Так, қазір қараңдар, оны қалай көтердім. Туф, әдемі мен төсегі бар екен. Так, так, аюлар ұйықтайтын төсек қой. Аюлар негізі диванға жата ма еді? Аюлар диванға жатады екен, сол канал тіркеліп отырыңыздар. Е, кірме менің үйіме. Замок иесі. Мен алсам ба? Білмей тұрмын ғой мен, замок екен, зам. Иә, замок қой, білесің ба? Билейші, еркекше қырыласың ба? Қырылам. Киш? Үйін тәп. Гол. Мен саған чекалат емес. Пустой ғой. Сундук пустой, чё там? Мен ішін сундук жатып. О, салам алейкум, қонжық. Типа, кет кайф. Ойбай, ойбай, ойбай. А, Давай, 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 давай. Қысылып қалды, қысылып қалды. Е, анау, қатты ұрмайды. Давай, давай, до конца, до конца. До конца, до конца. До конца. Е, қонжық, сен қойшы, ё-моё. Негізі адам мықты дейді ғой. Сен. Е, мә саған. Қашып кетемін ойың болмай қалды ма? Сен сондай тупойсың ғой, сен ұтыласың қазір, ё-моё. Жаным неге азаймайтын бір бәле ғой сен, ё-моё. Өл, өл, құрғыр еш. Мә саған, құрғыр, жат мына. Жат, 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 жат. Ұйықта, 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 қонжық, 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 ұйықта, давай. Өс, ё-моё, өлмейтін құрғыр аю. Е, жаның азайып жатыр ғой, ё-моё. Сондықтан алма жеп отыр. Е, достар, бас киім ұшты. Достар, мен қатты көп, қатты күліп қойдым, ренжімеңіздер. Ам деп қояйық. Е, жоқ. О, бас киім сынып қалыпты, достар, көпті. Бас киім жоқ. Бас киім жоқ, бас киім жоқ. Е, е, ой, ей, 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 бала, бала, бас киім. Бас киім жоқ дейді ғой сен. Бала, бала, құтырайын депті, аю вообще құтырайын депті, ойнайды, ойнайын деп тұр менімен. Е, аю өлмейтін бір бәле екен, ё-моё. Өйткені аюдан тырнағы тәтті. Аюдан тырнақ тәтті дейді, ё-моё, не деген сөз мынау? Ай, адамнан тырнақ тәтті деген, ё, аюдың тырнақ бар ма? Аюда тырнақ жоқ қой. Бар ма? Бар ма? На! Иә, киімдерді алып алды, бірақ мен, е, болды, болды, жапшасы бітті, жапшасы бітті, дөңгелек дөңгелегің бәрі бітіп қалды. Болды, өледі мынау. Мен үйінде қопарып жатыр. Е, мешок, мешок, қашып кетті еще менен мешок. Е, сен. Мені кім екенін білмейсің ба? На! Е, ана қылышым вообще де же, ана қылышың қалай? Қылышың қайда? Не істей? Стоп жоқ бізде, білесің ба, қонжық. Сен өлгенше. Болды ғой, е, болды, болды, болды. Е, стоп деген жоқ, білесің ба, бұл жерде тек ана адам ұтуға замокта, білесің ба? Шығайшы! Жүре алмаймын. Шығайшы енді, өлемін ғой. Тоқта, қонжық, сен өлесің, ұтылдың. Е, е, болмайды, ё-моё, сен киім киіп отырсың ғой, арамдық. Арамдық. Әділдік. Әділдік емес, арамдық. Похуй емес. Сен ұтыласың, сен жеңілесің, сен ұтыласың. Е, болмайды деймін, ай, қонжық бас. Болды, достар, мен жеңдім. Осы мен видеоны аяқтайтын сияқтымыз, өйткені, достар, түн батып бара жатыр. Каналға тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Сіздермен болған Хакер Кз және қасында Рома Кз. Аман сау болыңдар, сау болыңдар. Давай, достар. Сіздермен болған Хакер Кз және Рома Кз. Аман сау отырыңыздар, давай.